Баршаңызға ассалаумағалейкум. Ресей Украинадағы арнайы операцияның жаңа кезеңін жариялады. Бұл операция жалғасады. Қазір арнайы операцияның жаңа кезеңі басталуда. Меніңше, бұл кезең оның маңызды бөлігі болады. Яғни, Донецк және Луганск халық республикаларын толықтай босатуға бағытталып отыр деді Лавров. Сондай-ақ, Ресей операцияның қазіргі кезеңінде тек қарапайым қаруды қолдануды қарастырып жатқанын айтты. Еске сала кетсек, 24 ақпанда Ресей президенті Владимир Путин Донбасста арнайы әскери операцияның басталғанын жариялады. 21 ақпанда Ресей Донецк және Луганск халық республикаларының егемендігін мойындады. Ресми Мәскеу олардың басшыларымен достық, ынтымақтастық және өзара көмек туралы шарттарға қол қойды. Путиннің бұл әрекетін бұға мүше елдердің түгелге жууға айыптап отыр. Біз әлемде және Қазақстан жаңалықтар жайында шындықты айтамыз. Лайк, коммент арқылы көмектесіңіз. Жазылуды ұмытпаңыз. Бұл арна үшін сіздерден ең үлкен көмек.